Балалар, бүгін біз сендермен бірге сыйқырлы, ғажайып, ертегілер әлеміне саяхат жасаймыз. Кәнекей бәріміз бірге аттанайық. Ертегі, есік аш, ғажайып әлемге жол аш. Ғажайып басталды. Сәлем балалар, мен орманның үлкен батыр аюымын. Түсім бойында тасып тұр, достықта жаным сүйеді, көмектескенді ұнатамын. Ал мен секейін қоямын, сәбісті ұнатамын, жүнгеді жүрікпін, қоқақтым, бірақ жүргім таза. Мен қасқырмын, асылсанмын, қызба мінезімде бар, өз пайдамды ойлаймын. Мяу, мен мысықпын, азалықты ұнатамын, ептімін, мен қамбаспын, тіпті жақсы көремін. Мяу! Мен өте көмін, суымын, таққымын, қылдымын, зудамын. Мен кішкентай тысқанмын. Өзім кішкентай тысқан болсам на, үлекім атын. Зерекпін, сақпын, еқомын. Мен еңбекқор құмырсқамын. Тынымсыз қозғалып, үнемі босамды ойлап жүремін. Ал мен сылдау шиеттемін, би-билеп ән салып, ойын құрмармын, авансыз өмір сүргенді ұнатамын. Бір күні осыншама әдемі орманды мекен еткен барлық тіршілік иелерінің арасында күтпеген оқиға орын алады. Мен түсім орманға қаусым аюмын, бірақ бүгін күннің күйін жоқ. Аю, сізге не болған? Неге көмегіңіз жоқ? Қабағыңыз шулы болған сізге. Орманда бөліп асайып бат. Анта бірінен көмектеспейді. Сіз кізім бар аю. Мен бұрын кісімді де, қаһарымды да көрсеттім. Енді мерімді тату болғым келеді. Айке, қашықке, сізде дұрыс айтасында. Мен өтітте көптен бас таттым. Енді бәрінің дос болу дедеді. Айке, біз де бұрын саласып жүретінміз. Қазір қанекіміз дос болдық. Біз бір-бірімізге қамқормыз. Мен жалғыз өзім еңбектеніп, шаршап кеттім. Белім майысты. Маған көмек керек. Ән айттым, би-билен қыдырдым. Тапқан ештеңем жоқ. Енді ертеңімді ойлайтын уақыт келді. Еңбек етемін, шаршамаймын. Біріміз бірге болсақ, омалымыз өсетім, шақыратым, біргек достау. Содан бері орман көркейіп, жайқалып өсіпті. Ал ормандағы тіршілік иелері тату-тәтті дос болыпты.